Қазақстанда мансап орталықтары құрылды. Биыл облыста еңбек бағыты бойынша 84.056 адамды жұмыспен қамту шараларына жолдау. Оның ішінде 44.729 адамды бос жұмыс орындарына орналастыру жоспарланған. Одан бөлек жастар практикасы, күміс жас жобалары да қолға алынып келеді. Ағымдағы жылдың бірінші шілдесінен бастап әлеуметтік кодекс өз күшіне енді. Соған сәйкес Түркістан облысының барлық аудандарында мансап орталықтары құрылған. Аталған орталық қызметкерлерінің құқықтық сауаттылығы мен біліктілігін арттыру үшін арнайы оқыту семинарларын ұйымдастырып, халыққа қызмет ететін мемлекеттік мекемелерді заман талабына сай жабдықтау жоспарлануда. Облыс басшысы Дархан Сатыбалдының төрағалығымен жұмыспен қамту орталықтарын трансформациялау бойынша мәжіліс өтті. Жиында сала бойынша атқарылып жатқан жұмыстар мен бірқатар мәселелер талқыланып, тұрақты жұмыспен қамту бағытындағы жұмыстарды күшейту міндеттелді. Әрбір аудан әкімдері, мынау сіздер бір-бір қарап шығыңыздар, өздеріңіздің осы салада. Сосын керек десеңіздер, мынау білім саласында қараңыздар. Сіздердің аудандарыңызға жібереміз ғой, кімде экономия шығады, сол ауданға жібереміз. Экономия жоқ, қосымша ақша жоқ. Сосын аудандар, мынау енді қаржы бойынша айтып отырмыз ғой, әрбір беріп отырған сіздер, мынау жобалық сметалық құжаттамаларды әзірлеген кезде өздеріңіз бір пысықтап шығыңыздар. Қаншалықты солардың бар қажеттілігіне қарай жасалынып отыр. Жаңа жұмыс орындарын ашу керек, жаңа жұмысқа тұрғызу керек. Жаңа бір өндірістерді ашу керек, сонда ғана бір экономика көтеріледі. Жиында жаңа жұмыс орындарын құру бойынша атқарылып жатқан жұмыстар мен іске асырылатын жоспарлар баяндалды. Сала мамандарының айтуынша, биыл еңбек бағыты бойынша 84.056 адамды жұмыспен қамту шараларына жолдау. Оның ішінде 44.729 адамды бос жұмыс орындарына орналастыру жоспарланды. Бірінші шілдеге 60.072 адам жұмыспен қамту шараларына, әлеуметтік және қоғамдық жұмыс орындарына, жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны және күміс жас жобалары аясында 16.416 адам тұрақты, 28.414 адам уақытша жұмыс орындарына жолданды. Жалпы биылғы жылғы 109.000-нан астам жоспар бойынша біз жұмыспен қамту шараларын өткізуіміз қажет. Соның ішінде ұлттық жобалар аясында 5.000 тұрақты және уақытша жұмыс орындары ашылу көзделді. Соның нақтысы бүгінгі таңға 14.930 жалпы жұмыс орындары ашылды. Оның ішінде ұлттық жобалар аясында 1.384, бұл кезде жаңағана біраз жобаларымыз мемлекеттік сатып алу процедуралы жүргізілуіне байланысты, және жайлы мектеп дегеніміз бар, солардың құрылысы енді басталады, соған байланысты жүргізілетін болады. 10.000 тұрғынға 100 орын бойынша 13.628, бастапқы кезеңде бұл межеміздің өзі 10.000-нан астам болған, кейіннен еңбек министрлігі корректировка жасап 22.000 адамға дейін осы өсімді берді, яғни біздің жоспарымыз қазір өзгеріп 22.000-ді құрап отыр. Биыл ұлттық жобалар шеңберінде іске асырылатын инфрақұрылымдық жобаларда 5.000 жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланған. 2023 жылдың бірінші шілдесіне 184 жоба бойынша жарияланған 1727 бос жұмыс орнына 1384 адам жұмысқа орналасқан. Сымбат Науқан, Бекзат Миятбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.